Аустралияда жастар өкіметтен климаттың өзгеруіне қарсы шаралар қабылдауы қажет. Акцияға студенттер, мектеп оқушылары, кәсіподақ мүшелері қатысқан. Қолдарына плакат ұстаған шерушілер қаланың орталық ауданынан бастап биліктегі либералдық партияның штаб пәтеріне дейін жүріп өтті. Климаттың өзгеруімен күрес, көмірбен газ өндіретін Аустралия үшін маңызды саяси мәселе. Ел 2020 жылға қарай көмір қышқыл газының бөлінуін мүлдем тоқтатуды көздеп отыр. Дегенмен бұл бағытта жұмыс атқарылып жатқан жоқ. Сол үшін де жастардың сынына ұшырап отыр.